Ең алдымен мен қазір аяқ киім алуға көктем базарына барайын деп жатырмын. Біз уже такси заказ беріп қойдық, соны күтіп отырмыз. 5 минуттан кейін келеді. Мен уже подъезде тұрмын. Вот бүгін дала күшті, прям ауа бар, жел прям. Мен бірінші рет бэк-ту-скул түсірейін деп жатырмын, сондықтан мен ойлап тұрмын, бұл видео қызықты болады деп. Біз алдымен енді киім алуға барамыз. Бірақ та мен деген обычно юбка, рубашка алмаймын, өйткені үйде 3 юбка, 2 рубашка тұр. Соларды кие беремін, өйткені недавно алдық. И сондықтан мен сыртынан киюге аяқ киім алатын боламын. Бүгінгі план деген бірінші сол нені тапсақ соны табамыз, аяқ киім, сол сыртынан киетін киім. Сосын бізден үйдің қасындағы Абди деген магазинге барамыз, и содан канцелярия алатын боламыз. Соның бәрін көрсететін боламын. Наверное, бәрін бүгін алып алатын шығармын. Мен уже базардан келдім, біз деген уже аяқ киім алып алдық маған. Вот, аяқ киім күшті, прям мен қалағандайды алдық. Мен үйге барғасын көрсетемін, маған өте қатты ұнап тұр. Бірақ та мен алмаған затым қалған, ол пиджак, укороченный с длинными рукавами. Сосын зипка темно-синяя, потому что бізде енді форма түсі темно-синий. И, короче, керек заттарды алып енді, біз деген уже қазір үйдің қасындағы Абдиға бара жатырмыз. Сол жерден барлық керекті алатын боламыз. Кстати, бана мен деген уже кітаптарды да алдым, 19 кітап бізде, вот. Абдидан шықтық, осындай заттар алып шықтық. Ініме де маған да давай шешеді, жесткий, көзге топырақ кіріп жатыр. Сол, короче, үйге кеттік енді. Мен уже үйге келдім, және де барлық алған заттарыма обзор түсіретін боламын. Менде осындай үлкен пакет шықты, және қазір ішінде не бар екенін көрсетемін. Менің ең бірінші қарағаным ол дәптерлер, өйткені дәптерлер ең маңызды. Сондықтан, короче, бірінші етіп мен дәптерлерді қараған болатын. Мен 2 түрлі дәптерлер алдым. Бұндай деген ол 48. Менде оның бәрі общий, потому что 12 беттіктер мен алған жоқпын. Үйде үйтекті бар. Керек болса соларды де пайдаланамын. Бірақ та міне общийлар 96 беттік. Ол деген алгебраға. 4 дәптер, ол деген қазақ тілі әдебиет, және де 2 тарихқа, дүниежүзі тарих, Қазақстан тарихқа. Және де мынау информатикаға. Ұнапалықта бірінің соқтан алдым. Вот. Сосын екіншісі түрі мен алған дәптерлерін олар деген осындай, короче, пәндердікі. Мына дәптерлер қымбаттау, өйткені олар ішінде подсказкалар бар. Вот ішінде осыдан қарауға болады. Ма осындай өте ұнайды. Осы сабақтардан маған керек емес подсказкалар. Вот, бірақ осылардан қатты керек болады деп ойлап тұрмын да, сондықтан ала салғанмын. Вот, қараңдар, бұл жерде химия, ағылшын, география, физика осындай, биология, геометрия, және де ең соңғысы ол орыс тілі. Вот, осындай. Олардың каждысында да өзінің подсказкалары бар. Күшті, прям өте ұнап тұр, өйткені осындай минималистичный. Және де алғаным тағы да осы ініме күнделік алдым. Өзіме күнделік алмадым, өйткені бізден әр жыл сайын маңызды күнделік прям міндетті түрде алыңдар деп айтады да. Сосын, короче, қалады осылаймен. Поэтому өзіме алған жоқпын. Келесі алған заттарым олардан көркем еңбекке керек. Ол осындай альбомдар. 16 беттік алдым, өйткені біз көп сурет салмаймыз. Вот, біреу ініме, біреу маған. Сосын, конечно же, алу керек зат деген ол пенал. Мен деген всегда осындай пеналдар алам, бірақ кішкентай түрі. Вот, мен всегда обычно үлкен алам да, онда енді уже қалмады, потому что өйткені мен уже августтың ортасында алып жатырмын. Уже, короче, менің ұнататын пеналдарым қалмады. Сондықтан осындай кішкентай түрін ала салдым, өйткені әдемі, короче. Вот. Ол деген қалай ашылады? Ол осылай ашылады. Вот. Короче, ішіне көп зат салмаймын, сондықтан жақсы. Бәрі-бір ғой осындай. Вот. Осындай минималистичный, осы ішіне енді не салатынды көрсетейін. Осы ішіне салуға мен 10 ручка алдым. Вот, осындай ручкалардың 2 түрлерінен алдым. Бірінші түрлері осындай.
гелиевый ма, обычный сияқты вроде бы. Осындай, короче, әдемі. Вот розовый екеу, екі голубой, және де бір осындай зеленый бирюзовый түрін алдым. Сосын 4 осындай ручка алдым. Вот. И осындай біреуін. Осылай. Және де мен осындай 3 карандаш, және де набор алдым. Осындай ручкалардан. Білмеймін, неге керек болып қалуы мүмкін деп ала салдым. Келесі өте керекті зат, ол деген штрих. Мынау деген ініме, мынау маған, мен осындай мен ыңғайлырақ. Бірақ мынандай иісі ұнайды. Мен бірақ искемеймін, вредно штрихты искеу. Штрих емес, замазка, сосын қалай айтуға тағы да. Корректор, замазка, штрих, осындай, короче. Сосын осындай өшіргіш алдым, кетіргіш. Вот, осы мопедтікі жақсы деп естідім, сондықтан ала салдым. И осындай заметкалар алдым. Вот, мен заметкаларды просто өзім үшін пайдаланамын. Сағаттың үстінде просто бірден жазып алуға да керек болады, короче. Және де ең керек емес менің алған затым, ол прям вообще білмеймін не үшін алғанымды. Просто, короче, ол деген скидкамен тұрды, 200 теңге. Ойлаңдаршы, сондай ақшаға енді, короче, обязательно алу керек болдым деп ойладым да, мен осыны алдым. Мынау, ол деген, как это? Что это вообще забыла? Это что? Подождите. Бұл зат, бұл черепаха, ол, короче, дырокол. Білмеймін неге маған керек, мен как көрсетейін қалай жұмыс жасайтынын. Дырокол тексеруге бізге қағаз керек, және де дыроколдың өзі керек. Қағаздан уже көрініп тұр, мен тексергенім, бірақ та тағы ютубқа видеоға тексере салайын. Осылай, короче, ол де документтерге, анау-мынау бірге керек қой. Вот. Короче, осылай дыркалар жасайды. Күшті зат, не үшін сатылғанымды білмеймін. Просто скидка тұрған үшін просто ала салу керек деп ойладым. Күшті. Осы менің бәрі қалған заттарым. Мен де енді көп зат алмадым, өйткені деген уже үйде де бар заттар болды. Вот. Біз бүгін уже кітаптарымызды алдық, және де мен кітаптарға обзор түсіргім келіп тұр. Вот, өзім, короче, бүгін ғана көрдім. Қандай кітаптар екен, уже давно алу керек еді, просто енді бүгін мама барып келді. Короче, бізде де 19 кітап, екінші бөлімдері бар болған үшін, а так сабақтың өзі нешеу. Короче, одан аз ғой енді. Бірінші ол физика. Оның сырты енді қатты өзгермеген 8-ші сыныптан. Мен 9-ші сыныпқа уже кетіп батырмын. Старшеклассница. Қорқамын уже ондай айтудан. Вот. Короче, келесі геометрия. Вот. Ну, енді өзгеріпті. Сосын информатика. Ну, мынау енді, конечно, жамандау. Бірақ мен вообще, если мен уже адамдардан кітаптарын алып кеткеннен кейін уже алсам да, жақсы кітаптар беріліпті. Жытылған почти жоқ. Оны қапталған, короче, нормальный. Вот осындай информатика. Сосын, жытылған жоқ дегеннің, короче, кішкене жытылған, я еще скотчталған. Осы химия, кішкентай, да? Күшті. Вот, сосын көркемеңбек, бізде тоже кішкентай, ол бізде үлкен болған кітап. Осындай кішкентай қылдық. Вот, жақсы. Сосын, русский язык и литература бізде бірге. Вот, осындай. Сосын, қандай? Сосын, Қазақстан тарихы. Мені ең таңғалдырған сабақ, ол деген ағылшын. Өйткені ол бізде әр жыл сайын үлкен болды кітаптары. Ал енді 9-ші сыныпта осындай кішкентай. Қарандар, ну, кішкентай ғой. Вот, обычнен осыдан 2 есе үлкен ғой. Осы ұзындығы да бәрде. Сосын мына жерде қазақ әдебиеті, ол тоже өте кішкентай. Қазақ тілі, кішкентай. Қазақстан тарих. Мынау Қазақстан тарихты көрсеттім ба мен? Дүниежүзі тарих. 8-ші, 9-ші сыныптар. Биология. Менің ең сүйікті сабағым геометрия. Не дедім? Менің сүйікті сабағым алгебра. Вот, надеюсь, қатты қиын болмайды. Вот, және де соңғы кітаптар 2 бөлім. Ол деген география. Қазақстан географиясы. Обычно бізде просто география болды, а енді Қазақстан географиясы. Вот, осындай. Еще видеоның басында мен айтқан едім ғой, мен деген базарға бардым, көктем базарына өзіме киім қарауға, өйткені мен қалып тұрған заттарым, ол деген мен уже формам бар, бірақ та мен сыртынан киюге хочу. Бізде темно-синий форма болған үшін, мен өзіме темно-синий зипка, либо темно-синий пиджак укороченный, жеңі ұзын, сондай қалаған едім, бірақ та оны әлі таппадық. Вот, келесіде Дина базарына барып көреміз, либо тағы да
магазиндерге Waikiki там, анау-мынау, короче, де-факто соларды қараймыз. Вот, мен любимый магазиндерімді. И, может, соларда табылар. Вот, а бүгін мен деген тек қана өзіме Mary Jane туфлиларды сатып алдым. Олар күшті, өте әдемі. Вот, Mary Jane туфлилары. Вот, мен өзіме прям өзімнің қалағандай таңдап алдым. Міне осындай мен алған туфли. Вот, қазір соны киіп көрсетейін. Өте әдемі қазір. Та-дам! Қараңдар, мен прям қалағандай, өйткені мен қалағаным бұл лакированный, осындай, мен прям осы түсі де маған ұнап тұр, өзі де осындай лакированный, блестящий, еще на липучке, өйткені мен липучкаларды жақсы көремін, өйткені өте ыңғайлы осындайды кию. Вот, просто осылай жаба саласың да. Вот, ол үшін жабылуы осындай крест на крест. Осындай, короче. Осындай, ұнап тұр бар, ол күшті, короче. Осындай туфли. Вот, еще қазір соны киіп көрсетіп қараймын, ол вообще күшті болып тұрады, бар ғой, өте қатты ұнап тұр. Бұл туфли өте удобный, және де мен 36 размерді алдым. Вот, және де ма өте қатты прям ұнап тұр. Өйткені ма сыйып тұр да, күшті, прям ровно келіп тұр. Вот. Маған бүгінгі күн ұнады. Өзім қалаған туфлимді сатып алдым, және де мектепке уже дайындығым басталып жатыр. Және де мен өзім бірінші рет back to school түсіріп атқан үшін прям қобалжып тұрмын да. Вот, бірақ та нормально шыққан деп ойлап тұрмын. Және де екінші бөлімін күтіңдер, потому что мен әлі бәрі қалаған заттарымды алмадым. Және де соны табу үшін менен тағы да видео түсіретін боламын. Алысымен видео бітетін болады. Мен бүгінгі күн ұнады. Және де енді екінші бөлімді күтіңдер.